Барлықтарыңызға қайырлы күн, достар. Қасиетті Рамазан айы барлығымызға мүбәрәк болсын. Бүгін сіздерге өзімнің YouTube арнамда өте дәмді балалық шақтың дәмін еске алатын қоржетпен рецептімен бөлісемін. Жоп жұмсақ, ерекше дәмді міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де менің YouTube арнама қосылып, жанындағы қоңырауша белгісін беріліп қойыңыздар. Бізге қажетті заттар: разрыхлитель, сода, ванилин, бір жұмыртқа, айран, сұйық май, шекер және де осындай қоржекке форма беретін гүл тәріздес форма керек. Алдымен бір жұмыртқамызды жарып, үстінен айран, сұйық май қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Сұйық майды міндетті түрде иісі жоғын қосыңыздар. Араластырып болған соң, үстіне разрыхлитель, сода және де ванилин қосамыз. Төменге видеоның астына описанияға рецепте қанша мөлшерде керектігін барлығын жазып қалдырамын. Араластырды. Барлығын қосамыз да жақсылап араластырамыз. Араластырып болған соң, үстіне шекерімізді қосамыз. Қантымыз ерігенше жақсылап араластыруымыз керек. Жақсылап араласқаннан кейін ұнымызды барлығын бірден қоспаймыз, екіге бөліп, яғни аз-аздан шетінен қосамыз. Қамырларымыз тығыз болмау керек, жұп-жұмсақ болып шығу қажет. Бір бөлігін қостық, енді қамырымыздың екінші бөлігін қосамыз. Араластырамыз. Не, достар, нәтижесінде осындай қолға жапсатында қамыр болып шығу қажет. Енді қамырымызды холодильникке қосып қойудың қажеті жоқ. Бірден ұнымызды сеуіп, екіге бөліп жаятын боламын. Мінекей бір бөлігін алып, ұнымызға аунатып жайып аламыз. Жайғанда жұқа етіп қоймаймыз, сәл қалыңдау етіп жаямыз, сонда қоржектеріңіз томпақ болып сетін болады. Мінекей шеттерін осылай жайып жереміз деп болды. Осы қалыңдық жеткілікті. Енді формамызбен ойып шығамыз. 180 градуста қызарғанша пісіріп аласыздар. Әркімде пеші әртүрлі, сондықтан сәл қызыл болып қызарғанша пісіреміз. Неке? Енді осы қоржектердің бетіне мен тек жұмыртқаның сарысы мен сүтті араластырып жақтым. Сонда беті піскен кезде жылтырап, әдемі қызыл болып піседі. Пешке жібереміз. Мінекей қоржектеріміз дайын болды. Қараңыздаршы, беті жып-жылтыр, өте дәмді болып шыққан. Тура балалық шақтағы өзіміз жақсы көретін қоржектің дәмі секілді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаған болса, лайк басып, комментария қалдырыңыздар. Сіздерге рецепт ұнады деген ойдамын. Барлықтарыңыздың қолдарыңыздан келеді. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.